ИҚСАН рухани тәрбие негізі кітабы бойынша алматы қаласы имамдарының бисмиллахир рахманир рахим Алла құдіреті күшті мейірімді рақымды болған алла тағалаға барлық мақтаулар мен мадақтар болсын сүйікті пайғамбарымыз мұхаммад мұстафаға салауаттар мен сәлемдер болсын алла тағала елімізді халқымызды жерімізді өзі қорғап сақтап бейбіт заманда өмір сүруімізді нәсіп қылсын тақырыбымыз тағдырға разы болу жалпы алла тағаланың пенделеріне деген сүйіспеншілігі ерекше алла тағала әрбір пендесінің тығырыққа тіреліп дәрменсіз болғанын қаламайды керісінше жарқырап еңселерінің биік болып өмір сүргенін көргісі келеді дініміздің тәртіптеріне қарап отыратын болсақ бұны аңғару қиын емес тағдыр ілімін жан жақты терең білген сайын алла тағаланың пенделерін қаншалықты жақсы көретіндігін сезіне бересің алла тағала ұлы раббымыз тағдыр ілімін иманның шарттарының бірі етіп бекітуі және де қандай дәрежеде білу керек болатын болса сондай деңгейде мағлұмат беруі не нәрселерді пенделері білу керек жоқ болатын болса сол тағдыр сол жерлерді құпия ол алла тағаланың енді пенделеріне көрсеткен үлкен қамқорлығы мен жанашырлығы Үйткені адамның тағдыры өте маңызды болғаны сияқты адамның өмірі де өте күрделі тіпті әр күн сайын адамның бойында басында үлкенді кішілі не түрлі жағдайлар орын алып жатады міне осындай арпалысқан өмірде адам саналы өмірін құрдымға жіберіп алмай абыроймен өткізуі міндетті ондай болатын болса осы тұста тағдыр адамды жан жақты қамқорлығына алып дұрыс бағыт көрсетіп тепе теңдігін жоғалтқызып алмай ізгілікте ұстап отыру үшін орны ерекше алла тағала раббым иеміз тәңіріміз сондықтан да міне тағдыр ілімін иманның шарттарынан етіп бекітіп осынша үлкен маңыз берген қасиетті құран кәрімде алла тағала ұлы раббымыз жаратушы тәңіріміз Аққатында біз мынау әлемдегі барлық нәрсені жанды нәрселер болсын жансыз нәрселер қадар, оны белгілі бір тағдырмен жараттық дейді алла тағала яғни әрбір жаратылған нәрседе белгіленген тағдыры бар әрбір нәрсенің өзінің орны бар д деген сияқты әрбір жаратылған нәрсенің өзінің орны өзінің ғым, бір мақсаты өзінің бір тәртібі болған сияқты алла тағыл олар, Абым, қалақына, өбе қадар деп бір тағдырымен өзінің белгіленген өзінің бір ә, сондай тағдырымен жаратылған екендігін біздерге айтып ә, түсіндіріп жатыр біз бұдан білетініміз бүкіл нәрсені жаратқан алла екендігін ұғамыз және де әрбір жаратқан нәрсесінің тағдыры бар екенін ұғамыз және де осы тағдырдың иесі алла екендігін ұғамыз біздің бабаларымыз құдайсыз қуыс қурай сынбайды деп атады тіпті мынау бір та, ә, жапырақтың өзі талдан өздігімен түспейді алланың қалауымен түседі деген сияқты сөздердің барлығы ол жайдан жай айтылмаған осының барлығы міне алла тағала ол раббымыздың қалауы арқылы жүзеге асып жатқандығын көрсетеді яғни әлемдегі болып жатқан барлық нәрсені алла жаратты алла белгілі бір тағдырмен жаратты ол, ол болып жатқан құбылыстардың барлығы алла тағаланың қалауымен жүзеге асып жатыр деген сөз ондай болатын болса бұл тағдырдың иесі алла тағала кімдер тағдырына разы болады әлбетте ұлы жаратушы тәңірін жақсы таныған адам алла тағала раббымыздың алдында есеп қисап беретінін білген адам ол тағдырына разы болады өйткені тағдырына разы болу деген ол алла тағалаға разы болу деген сөз ал тағдырына ренжу тағдырынан алу деген ол алла тағалаға ренжу деген мағыналарды білдіреді ондай болатын болса алла тағала ол раббымыздың алдына барғанда есеп қисап береміз ғой мынау болып жатқан жағдайлардың барлығы өздігінен емес алла тағала ұлы жаратушының қалауымен жүзеге асып жатыр деген нақ сенімі болатын болса адамның онда тағдырына ренжуі мүмкін емес керісінше қандай тағдырда өмір сүрсе де өзінің разылығын білдіріп өмір сүреді лұқман хәкімде өзінің баласына балам Өзіне ұнамаса да тағдырыңа разы бол деп өсиет етуі осыдан сондықтан кімде кім тағдырына разы болса ол алла тағала ол раббымызға разы болғандығы қасиетті құран кәрімде анх деген тіркестер кезгет. бұның мағанасы олар алла тағаладан разы алла тағалада олардан разы дейді яғни алла тағала раббым кімге разы болады бұйрықтарын орындап тыйылғандарынан тыйылып және де өзінің тағдырына разы болып алла тағалаға риза болған адамға алла тағала риза болады алла раббым да ол пенделерін бұл дүниеде де ақыретте бақытқа бөлеп қамқорлығына алып жақсылығы мен мейірімін төгіп оларды да разы етеді сондықтан кітаптарымызда келгеніндей міне алла тағала раббым кімге риза болады дейді алла тағала жаратқан олар раббымыз тағдырына риза болған адамдарға разы болады дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям өзінің хадисінде Ла абдун, хатта бил хайрихи мин Аллах. бір пенде бір құл иман келтірген деп есептелінбейді егер ол тағдырға сенбейінше тағдырдағы жақсылық пен жамандық алла тағаланың қалауымен жүзеге асып жатқандығына сенбейінше иманды деп есептелінбейді дейді және де егерде сол пендеге бір қиыншылық тап болатын болса не бір жағдайға душар болатын болса онда сол қиыншылық дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам түсіндіріп айтып жатыр ол қиыншылық бір қателесіп келген жоқ оның басына дейді ол қиыншылық соған ә, тағдырында жазылғаннан кейін келіп тұрғандығын ә, үйретіп жатыр пайғамбарымыз саллалаху алейхи асалам және де, Егер де бір нәрсе болмаса адам баласында бәрі жақсы болса онда ол бір қиыншылық қателесіп кетіп қалған емес оған бір қателесіп болмай қалғаннан немесе өзі сақтанғаннан кейін ол аман болғаннан емес алла тағала соны солай тағдырында жазып қойғаннан кейін ол қиыншылықтар онда болмай жатыр деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам әдемі ғып, бізге осы тағдырдың мәселесін түсіндіріп ә, айтты яғни адам баласы тағдырына сенбейінше шынайы ә, иман келтірген болмайды және де жақсылық пен жамандық алла тағаладан болатынына сенбейінше ол ә, иман келтірген болмайды дейді енді жақсылық пен жамандық соның ішіндегі бір қиыншылық келсе де ол бір ә, жайдан жай болған жоқ немесе бір қателесіп немесе бір кездейсоқ болған жоқ ол алла тағаланың тағдырымен оған болғандығы оған сынақ екендігін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи түсіндіріп жатыр егерде бір қиыншылықтар келмей қалса да ол бір сақтанғаннан кейін емес немесе бір ол ә, қателесіп келмей қалған емес керісінше алла оны аман қылғаннан кейін ол қиыншылықтар онда болмай жатқандығы туралы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам ә, түсіндіріп айтты яғни бұның барлығы тағдыр іліміне иман келтіру сенуге қатысты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өзінің үмбеттеріне үйреткен үлкен тағылымы пайғамбарымыз және де бір қадарин барлық нәрсенің өзінің тағдыры бар барлық нәрсе өзі тағдырымен жаратылған негізі тіпті адамдардың бір бойындағы болатын аж ә, бір ә, әлсіздік немесе бір жаңағы дәрменсіздік ә, бір нәрселердің бір қолынан келмеуі сияқты нәрселердің барлығы да ол немесе бір адамдардың өзінің қолынан іс келуі немесе үлкен бір жетістіктерге қол жеткізулері болсын бұның барлығы ол ә, бір кездейсоқ болып жатқан жағдайлардан емес ол тағдыр арқылы алла тағала раббымыздың оған сынақ ретінде беріліп жатқан жағдайлары екенін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам түсіндіріп жатыр яғни өмірдегі қандай нәрсе болса да ол бір адамның тағдырында жазылғаннан кейін жалпы жаратылыстың тағдырында болған нәрсе болғаннан кейін алла арқылы жүзеге асып жатқандығын біз жақсы білетіміз. осы, осы хадистер арқылы жақсы түсініп біледі екенбіз енді адам баласы бір адамды алла тағала ол раббым имамдарымыз айтатындай бар сынайды бір адамды жоқ қылып сынайды дейді бір адамды бар сынаса оны жақсы көргендік емес дейді бір адамды жоқ қылып сынаса оны жек көргендік емес дейді яғни кімде кім, кім алла тағалаға разылығын білдірсе тағдырына разылығын білдірсе налымай жан дүниесінде тыныштық орнайтын болса міне ол аллаға жақын болған пенделер тағдырына риза болу деген осы деп түсіндіреді тағдыр ол енді ә, адам баласының сан қилы болады тағдыры сан болғандықтан ә, бұл тағдыр ілімінің де сонша тармағы өте көп өте терең жан жақты болуы да сол мысалға бір асыл тастың қыры қанша көп болса құны сонша жоғары болатын сияқты ә, тағдыр ілімінің де жан жақты қырлары мен сырлары өте көп себебі адамның тағдырлары да алуан түрлі адам кейбір кездерде қарапайым ғана бір нәрселерден көңілінде ризашылық болмай қалуы мүмкін мысалы үшін бір нәрсеге баратын нәрсеге бара алмай қалса бір нәрсені ойлаған кезде ол жүзеге аспай қалса немесе со сияқты бір жаңандай жігіт қызға үйленгісі келіп оған үйлене алмай қалса деген сияқты бір кез келген өмірдегі бір қарапайым нәрселер жүзеге аспай қалса да адам соған көңілі түсіп содан жаңағындай өзіне қатты өмірінде өмірде бір жолы болмай қалған адам сияқты сезініп сол арқылы өзінің өмірін орнын жоғалтып алуы да ө, мүмкін осындай жағдайлардан ал алла тағала ол, раббымыз иеміз тәңіріміз пенделерін тәрбиелеп Ө, егер сіз бір нәрсені ә, жаман деп ойласаңыз бәлкі де ол сіз үшін жақсы болуы мүмкін. Сіз бір нәрсені жақсы деп ойлап тұрсаңыз ол сіз үшін жаман да болуы алла ғана бәрін жақсы біледі сен ә, сендер білмейсіңдер деп алла тағала Аббамыз айтып отыр сондықтан тағдырды толықтай ә, бәрін білуші тек алла ғана ал енді біздер жаңағындай осы тағдыр туралы тереңірек білген сайын осы өмірде өзіміздің адамилық тепе теңдігімізді жоғалтып алмай еңсемізді түсіріп алмай жақсы жағдайда өмір сүруіміз үшін үлкен тірек болатын күш осы тағдырға иман келтіру сонда жаңағындай жағдайда бір нәрсеге қолымыз жетпей қалса ә, біздің ойлағанымыздай жүзеге аспай қалатын болса онда аяттағы айтылғандай мүмкін бұл бізге қайырлы болмаған шығар мүмкін алла тағала бір жаманшылықтан бізді сақтап тұрған шығар мүмкін алла тағалараббым бұдан да бір жақсылығын берейін деп тұрған шығар деген сияқты алла тағалаға жақсы ойда болу арқылы біздер бұл дүниеде де және де алла тағаланың алдына барған кезде де үлкен жақсылыққа жететіндей шешімдер шығаруымызға түрткі болатын да осы міне тағдыр ілімінің аясында сиятын үлкен мағаналар сондықтан алла тағала раббым осы тағдыр ілімін айтқан кезде жан жақты кең көлемде ә түсіндіріп баяндаған мысалы үшін қызыр алейхи мен мұса пайғамбарымыздың кезіккеніндегі оқиғалар о жердегі сырлар болған тіпті мұса пайғамбарымыздың өзі түсінбей қызыр алейхи асаламнан оның мағаналарын сұрап кейіннен оны баяндап айтып бергенде алла тағала раббым құранда соның барлығын біздерге жариялауы ол тағдыр ілімін бізге жан жақтығып түсіндіріп бергісі келуі біздер кей кездерде ойлауымыз мүмкін мына нәрсе біздерге жаман болды мына нәрсе біздерге жақсы болды деп ойлауымыз мүмкін Бірақ та аллаға сенген адам тағдырға иман келтірген адам болатын болса онда ол алла тағалаға тапсырып үйренеді алла тағала ол раббым өйткені біздің жаман деп ойлаған нәрсеміздің арты алланың алдына барғанда ол бізге жақсы нәрсе болып ә, оралуы мүмкін сондықтан алла бізді жақсы көргендіктен біздің көңілімізге ұнамай тұрған нәрсе болса да бізге жақсысын таңдайды деген сеніммен мұсылман адам өмір сүреді сонымен қоса жаңа ә, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің бір егер де сіздердің қайсы бірлеріңіз өздеріңізден жоғары болған ә, мал дүниесінде жаратылысында жоғары болған біреуді көрсеңіздер дейді онда тез арада өздеріңізден ұм, мал дүниесі немесе жаратылысында төмен болған адамдарға назар салып қараңыз деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи өсет өсиет айтты бұл нәрсенің өзі де біздің тағдырымызға ренжімеу үшін алдын алу болп жатыр пайғамбарымыз сондай бір дерттер болатын болса соны емдеу үшін айтып жатыр өйткені адамның өмірінде расында да ә, қарапайым ғана құбылыс сияқты болғанымен өзінен жоғары болған адамдарды көрсе ә, өзі бір өмірде бос сияқты өмірін бос өткізіп жатқан сияқты сезімге бі, ә, сезімге қалып сол арқылы жаңағындай ә, бұндай жағдайлар көп орын алып кететін болса бір өзін жоғалтып қоюы да қауіпі сол көңіл күймен ол өзінің отбасына да бала шағасына да тәрбие беруде еңсесі түсіп кетуі мүмкін міне сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам бұл дертті емдеу үшін өзінен төмен болған адамдарға да назар салып қара дейді фәляңзур дегені яғни дереу фә деген сөзі тез қара уақыт өткізбе сол дерт одан сайын өрбіп кетпесін көкейіңде көкірегінде деп пайғамбарымыз сонымен қоса алейхи деген ол өздігінен бай болып жатқан жоқ өздігінен бір артықшылыққа ие болып жатқан жоқ ол алла тағаланың тағдырына жазуымен алла тағаланың ол пендеге сынақ арқылы сондай бір дәрежеде өмір сүріп жатқандығын түсіндіріп пайғамбарымыз саллалахулм айтып жатыр яғни бұндай істер арқылы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам өзінің үмбеттерін дұрыс жолға бағыттап өздерінің бойларындағы болатын жаңа психологиялық кемшіліктер мен аурулар болатын баса, соны емдеуге үйретіп ә, дұрыс бағыттарын беріп жатыр екен алла тағала жаратқан ұлы раббымыз еміз, тәңіріміз ә, өзінің берген саналы өмірінде алла тағалаға деген сүйіспеншілігіміздің бекем болуын және де тағдыр іліміне деген іліміміздің терең болуын нәсіп етсін тағдыр ілімі бізге үлкен тағы қағиданы негізді ә, көкейімізге салады яғни өмірде не нәрсенің маңызды екенін не нәрсенің ә, маңызсыз екенін яғни қай нәрсеге біз өкінуіміз керек қандай бір іс келген кезде оны мүлдем елемей қоя салуымыз керек қандай істі қаншалықты деңгейде ойлап ә, оған мән беруіміз керек осының барлығын реттеп адам өзінің сезімдерінен биік бола өмір сүруге итермелейтін күш осы міне тағдырға илану арқылы реттелетін күш болып есептелінеді бұл деңгейге жетіп алған адам болатын болса онда ол сөзсіз бұл дүниеде де ақыретте де ең кемел адамға айналады енді біздер тағдырға ұ, иман келтіру деген сөз өзінің тағдырына разы болу деген сөз әлбетте қол қусырып қандай жағдайда болсаң да соған риза болып ө, отыра бер қиыншылығыңнан құтылуға әрекет жасама деген сөздер емес ізгілікке талпыну жақсылыққа қарай әрекет ету бір қиыншылықтар келсе одан оңтайлы жақсы жолын тауып шығу ол мұсылман адамның негізгі міндеттері ислам дінінің негізгі талаптары міні адам баласы өзінің ө, басқа да ө, еркінен тыс болған жағдайларда өзінің тағдырына риза болу арқылы алла тағаланың разылығына бөлінеді алла тағала ол раббымыз иеміз иншалла өзіміздің тағдырымызға разы болу арқылы қандай да бір қиыншылықтар болса соны жеңіп шығуды және де дұрыс оң шешімдер шығара білуіміз үшін міне біздерге бұйырды осы әлімді терең үйренуді ә, меңгеруді міндет етті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи тағы да бір хадисінде айтқандай Ла, Ә, деп келеді жәннатқа кіре алмайды сондай адамдардың тізімінің ішінде уәлә мукәзибун биқадарин деп келеді ғой жаңағы тағдырды өтірікке шығарған адамдар тағдырға сенбеген адамдар жәннатқа кіре алмайды дейді яғни ә, қияметтің күнінде жәннатқа кіреуге кедергі тегізетін болса бұл дүниеде бақытты өмір сүруге өте үлкен кедергілерін тигізеді екен алла тағала жаратқан олар раббымыз тәңіріміз иеміз ә, ел боп, халық боп еңсеміз биік боп, ә, тағдырымызға риза болып қуанып жадырап өмір сүруді баршамызға нәсіп етсін